Алтайдан Ақтеңізге дейін. Ата-бабаларымыздың ат тұяғы тиген атырапты бабаларымызбен ғылыми экспедициясы аралай. 21-ші ғасыр жиһанкезі Сапар Ысқақов бастаған ғалымдар тобы әлемнің 40-тан аса мемлекетінде болып, өткен күндердің өзегінен сыр суытпақтады. Тарыдай шашылған тарихтың маржандары бабалар ізімен бағдарламасында. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз: Мысыр жеріне құл болып барған ата-бабаларымыз, яғни мәмлүктер, неліктен Бахри династиясының өкілі деп аталады? Араб елдерінің тарихындағы алғашқы әйел билеуші Шаджарадурдың қыпшақ екенін қандай дерек растайды? Құтыз бен Бейбарыс мұсылман әлемін қатерлі жаудан қалай құтқарып қалды? Бұл Нелдің сыйы, өйткені Мысыр қоғамы Айтулы өзеннің аңғарында өркен жайды. Тарих атасы Геродоттың ол пайымы әлі күнге дейін әлді. Қазірде Египет халқының басым бөлігі осы атырапта орныққан. Қара жердің қасиеті үшін ғана емес, сан ғасырдың сарқыты саналатын көне ғимараттардың көптігі үшін де. Себебі оның барлығы табыс көзі болып табылады. Ал олардың арасында біздің бабаларымыздан қалған байлық та баршылық. Біздің бабаларымыз 132 жыл осында билік құрған, 25 султан, оның ішінде біздің білетініміз енді Сұлтан Бейбарыс, одан кейінгі Сұлтан Қалауын, Мұхаммед, Халил, Хасан, Толыбатыр. Әр қайсысы өзің артында із қалдырғысы келген. Оны қалдыру үшін үлкен-үлкен ғимараттар салу керек болды. Ол ғимараттар біреуі, мысалы, мешіт салдырды, мавзолей салдырды, көпір салдырды, дамба салдырды, үлкен қамалдарды қайтадан орнына тұрғызды, реставрация жасады деген сөз. Солар арқылы олар артында үлкен іздер қалдырды. Ал енді соны қазір сонда ғимараттардың көбісін осындағы тұрып жатқан халық, Египеттің халықты сұртқа келген туристерге көрсетіп, сол арқылы пайда тауып жатыр. Қазақ халқының Египет дегенде ең алдымен еске алатыны Сұлтан Бейбарыс. Бірақ одан бұрында, одан кейінде Дешті Қыпшақтан келіп осы өңірдің дамуына өз үлесін қосқан ұлы тұлғалар қаншама. Олардың артында қалған асыл мұралары бұл күнге дейін анықталмаған еді. Сол көмбеде жатқан көне дүниелерді іздестіру міндетін бабалар ізімен ғылыми экспедициясы алғаш болып атқарды. Керуен сапы Каирге сапарында Египет тарихындағы бірінші, мұсылман әлеміндегі екінші әйел билеуші Шаджарадурдың кесенесін тапты. Ол 1250 жылы Мысыр елінің билігін тізгіндеген. Содан Қыпшақ мәмлүктерінің тарихы басталады. Бүгінгі тұрған жеріміз Саджарадур анамыздың мавзолейінің жанында тұрмыз. Бұл кісі бірінші сұлтан болған Қыпшақтардың династиясының ішіндегі бірінші рет сұлтан болған әйел адам. Қыпшақтардан екі әйел Султан деген дәрежеге жетті. Ол бірінші 1236 жылы Индияда Султан Разия, екінші Египетте Султан болған Султан анамыз Саджарадур. Мысыр елін 1171-ден 1250 жылға дейін аюбилер әулеті басқарған. Ал Шаджарадур Султанның Египет билігіне еншілеуімен олардың дәурен салған дәуірі аяқталады. Бір өзінің әлі жетпес әрине түсінікті, сондықтан оның жалғыз болмағаны анық. Аюбилердің тұсында құлдардан жасақталған мәмлүктер атаулы арнайы әскер болыпты. Міне солар Шаджарадурға қол ұшын созып қолдау білдіреді. Қыпшақ қызының өзі де монғол шапқыншылығы кезінде тұтқынға түсіп сатылғандардың сапынан. Оған Ас-Сали Ғайуб иелік етіпті. Ас-Сали Ғайуб Иерусалимді крест тағушылардан азат еткен Салахаддиннің ұрпағы, яғни аюбилер әулетінің 8-ші билеушісі. Египет султаны өзінің ағайын туысымен араздасып, үнемі қақтығысқан, алайда жеңіске жетпеген. Сонда Шаджарадур оған мынадай ұсыныс жасапты. Это была очень умная женщина. Эта женщина королю советовала купить
Шаджарадур өте ақылды әйел болған. Султан Ас-Сарих Аюбқа Орталық Азиядан жау жүрек балаларды сатып алу жөнінде ұсыныс айтқан. Султан Ас-Сарих сатып алған, оларға әкесіндей болып тәрбие берген. Қарагөз жеткіншектер өздерінің туған ата-анасы туралы білмеген, тек бір ғана ұстазға бас иіп, оны жақсы көрген. Сұраныс болғаннан шығар, монголдар тұтқынға түскен қыпшақ жауынгерлерін, әсіресе жас жеткіншектерді Еуропа, Солтүстік Африка, Оңтүстік Азия және таяу шығыс аймақтарындағы елдерге сатқан. Осыдан барып, Үндістанда Гулям, ал Египетте мәмлүк атаулы билеушілердің жеке гвардиялары жасақталыпты. 1240 жылдардың шамасында Аюбилер әулетінің султаны Әл-Мәлік Ас-Салих II Ніл өзенінің шығыс жағалауына мәмлүктерге арнап әскери қалашық салдырған. Онда өмір сүрген қыпшақ мәмлүктері Бахри династиясы деген атауға ие болған екен. Себебі мысырлықтар Ніл өзенін Бахри, яғни теңіз деп атайды. Мамлюкский корпус начал формироваться из отрядов, которые отступали после сражений с монголами. Мамлюктер корпусы монголдармен шайқас кезінде кейін шегінген жасақтар арқылы пайда болды. Оның ішінде әсіресе Құтыз бастаған Хорезмшах армиясының аман қалған қолы айрықша рөлге ие. Құтыз Хорезмшахтың ұлы Жәлеледдин Меңгібердінің жиенінесі. Атап өтетін тағы бір жайт, Хорезм әскерінің қатарында қыпшақ, түрікмен сынды көптеген түркі халықтары болған. Ал олар нағыз жауынгерлер еді. Сондықтан Мысыр билеушілері түркі халықтарын, әсіресе қыпшақтарды өз жақтарына тарту саясатын жүзеге асырады. Содан кейін қыпшақ жауынгерлерінің Египетке келуі күшейе түседі. Мықты әскери корпус қалыптасқан соң, олар Египет билігін өз қолдарына алады. Ағайын ортасында қалауыздық Ас-Салих Аюбтың түрмеге жабылуын алып барады. Ол 1239 жылы өз бауыры Әл-Әділмен жаға жыртысып ақыр соңында абақтыға қамалған. Сол кезде онымен бірге Шаджарадур және Сұлтан Бейбарыс тұтқынға алыныпты. Ас-Салих Аюб азаттыққа шығып билікті тізгіндеген соң Шаджарадурмен үйленген. Екеуінен Халил есімді ұл туады. Бірақ ол бала көп жасамай көз жұмған. Бұл кісі Салахаддин Аюбидің әйелі болды. Ол кісі қайтқаннан кейін оның баласы Тораншах аз уақыт қана сұлтандық жасады. Ол өлгеннен кейін күллі қыпшақтың емірлері жиналып, бұл кісіні сұлтанға сайлайды. Өйткені бұл кісі хан тұқымынан шыққан қыз. Шаджарадур жолдасы Ас-Салих Аюбтың көзі тірісінде де ел басқару ісіне етене араласыпты. Валидат Халил немесе Халилдің анасы деген атпен жарлықтар шығарып, ресми құжаттарға қол қоятындай құзыреті болған. 1249 жылы француз королі Людовик IX 7-ші крест жорығын ұйымдастырып, Мысырға шабуыл жасайды. Ол кезде Ас-Салих Аюб ауыр дерттен ажал құшқан. Алайда Шаджарадур оның жоқтығын сездірмейді. Сырқаттанып қалды деп хабар таратып, султанның басқа елінен туған ұлы Тұраншақты таққа отырғызады. Осылайша жауға қарсы жауап берудің тактикасын ойластырады. Египет армиясының генералы Бейбарыстың стратегиялық жоспары негізінде ұрыс жүргізуге бұйрық етеді. Әл-Мансур қаласында болған шайқас нәтижесінде жау жағы көп шығынға ұшырап, Людовик IX-ның бауыры Роберт Артуа қаза табады. 14-15 ғасырларда өмір сүрген араб тарихшысы Әл-Макризи жазып қалдырған дерекке қарағанда 1500-дей крест тағушы мерт болған. Египет әскеріне қолбасшылық еткендер Бейбарыс, Айбек Палауын және Ақтай. Бұл ұлы мемлекет құруды мақсат еткен қыпшақ мәмлүктерінің алғашқы жеңісі. Осыдан соң олардың Египеттегі атағы абыройы аспандай түскен. Егер осы тұлғалар болмағанда, сол уақытта Мысыр жерін басқармағанда Египет крест жорықтарынан немесе татар-маңғол шапқыншылығынан зардап шегуі мүмкін еді. Біздің халықта темірді тек темір ғана майыстыра алады деген қанатты сөз бар. Қыпшақ мәмлүктері темірдей мықты болғандықтан осындай сынға төтеп бере алды. Францияның королі Египетті жаулап алуды жоспарлайды. Оның бауыры сарайды қоршап тұрғанда Шаджарадур ең алдымен Бейбарысқа бұйрық берген. Сонда Бейбарыс дереу қорғанысты күшейтіп, жау қолына қарсы шығады. Француз королінің бауырын өлтіреді. Көп ұзамай Людовик IX-ның өзі де тұтқынға алынады. Шаджарадур крест жорығы Египет халқына ғана емес, ислам дініне де қатер төндірген. Сондықтан олардың соққысына төтеп беру мұсылман әлемі үшін де маңызды оқиға саналады. Шаджарадур сұлтанға көз тірісінде Асмададдин деген лақаптың берілуіне де осы бағыттағы еңбегімен ерлігі себеп. Бұл сөз қазақ тіліне аударғанда діннің қорғаны дейтін мағынаға ие.
бүгінде қыпшақ мәмлүктерінің жасаған істеріне Египет халқы ерекше құрмет танытып отыр. Оған қазақтың бірегей жазушысы Ілияс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясын араб тіліне аударғандары бір айға. Тәржімалаушы автор Асуан университетінің профессоры доктор Мухаммед Риат. И я собираюсь тоже в будущем приводить ту же трилогию. Мен Ілияс Есенберлиннің «Алтын орда» трилогиясында араб тіліне аударуды жоспарлап отырмын. Ондағы мақсатым екі халықтың бүгінгі ынтымақтастығын нығайту әрі араб оқырмандарына көшпенділердің кім екенін таныту. Көшпенділер нағыз ержүрек батырлар, дін мен ділге берік адамдар. Олар Египет жерін, араб елдерін, оның сыртында күллі ислам әлемін өте қауіпті басқыншылардан қорғап қалды. Бұл сіздердің ата-бабаларыңыздың бізге жасаған баға жетпес тартуы. Француз королі Людовик 9-шы тұтқынға алынып, креш орғына тойтарыс берілгеннен кейін Египеттің ішкі өмірінде ерегіс басталады. Әкесі Ас-Салих Аюптың өсиетімен емес, Шаджарадурдың ақылының арқасында таққа отырған тұраншақ өзгеріп шыға келеді. Ықпалы басым мәмліктердің ағында қалармын деген қауіппен оларды биліктен шеттеді. Бұл Шаджарадур бастаған қыпшақтарға ұнамаса керекті. Сөйтіп тұраншақ ақмақтығынан ажал құшады. Осылайша Мысырдағы аюбилердің тарихы аяқталады. Мемлекеттің тізгінін Шаджарадур ұстайды. Оның сұлтандыққа сайлануына толықтай құқығы болды. Себебі біріншіден Ас-Салих Аюптың заңды әйелі, екіншіден шыққан тегі хан тұқымы. Бұл кісі аз уақыт сұлтан болып тұрды, но ең маңыздысы бұл Қыпшақ династиясының бірінші сұлтан болған, ең бірінші бастаған бірінші сұлтан. И және де әйелі де. Шаджарадурдың Мысыр қоғамының өркендеуіне қосқан үлесі орасан. Қаржылық саланы қарқынды түрде дамытып, алтын күмістен теңге соқтырған. Бұл мұсылман әлемінде, соның ішінде араб елдерінде алғаш рет болған оқиға. Себебі оған дейін әйелдердің сұлтан дәрежесін иеленіп, өз атымен ақша шығаруы тарихта тіркелмеген. Ол монеталар қазіргі уақытта Британ музейінде сақтаулы. Жалпы Шаджарадур сұлтан дәрежесінде 80 күндей ғана билік басында отырған. Потом она хотела получить одобрение от халифа мусульман в Ираке. Халиф очень обиделся и сказал, что кончились. Кейін ол Ирактағы мусульман халифынан рұқсат сұрайды. Сонда халиф реніш білдірген. Египет мемлекетін басқаратын еркек кіндікті қалмаған ба деп ашуланып, Ирактан бір ер азамат жіберу жөнінде шешім қабылдайды. Сол кезде Шаджарадур мәмлүктердің ішіндегі бас көтерерне тұрмысқа шығады. Ол уақытта Египетке екі адам ерекше рөлге ие болған. Біріншісі Бейбарыстың ұстазы Ақтай, екіншісі Құтыздың ұстазы Әзәддин Айбек. Содан Шаджарадур екеуінің ішіндегі өзіне лайықтысына, яғни Әзәддин Айбекке әйелі болды. Әзәддин Айбек Шаджарадур сұлтан болып тұрған уақытта Атабек қызметін атқарған. 1250 жылдың шілдесінде екеуі неке қиған соң әйелі күйеуіне билік тізгінін табыстайды. Содан 1257 жылға дейін Египетті басқарады. Алғашқы кезеңде аюбилер әулетінің Сирия еліндегі сұлтандары тарапынан болған соққыларға төтеп береді. Одан кейін Египеттің өз ішінде көтерілістер басталады. Оны да оңайлықпен басады. Дегенмен бұл жерде Айбектен гөрі Ақтайдың еңбегі ерен. Сәйкесінше Ақтайдың атақтан қалысқа кетеді. Айбек одан қауіптеніп, өз бәсекелесін өлтіруге бұйырады. Ахуалдың өзгергенін аңғарған Ақтайдың жақындары, Бейбарыспен қалауын бастаған Қыпшақ мәмліктері Сирияға қоныс аударады. Ал Айбек өз билігін өте мықты ету үшін масул әмірі Бадреддин Луа-Луамен тығыз қарым-қатынас орнатады. Күйеу баласы атанады, алайда бұл әрекеті өзіне оқ болып тиеді. Шаджарадур тұрмысқа шығарда Әзәддин Айбекке шарт қойған. Маған дейін алған әйеліңмен ажырасып, менен басқа ешкімге үйленбеу керексің деп Айбек келісім берген. Алайда уәдесінде тұрған жоқ. Ал Шаджарадур Айбектің бұл әрекетін кешіре алмайды. Оның жанында жүрген қызметкерлердің бірін жалдау арқылы моншаға түсіп жатқан сәтінде өлтіреді. Тарихшылардың деректеріне сүйенсек, Әзәддин Айбек 1257 жылдың 10-шы сәуірінде қаза тапқан. Одан 18 күн өткен соң Шаджарадур о дүниеге аттаныпты. Ал бұдан кейін Египет тағына отырған Айбектің ұлы Әл-Мансур Әли, ол 1259 жылға дейін басқарған. Алайда оның жасы 15-те болған екен. Сондықтан басқару ісін негізінен Әл-Мансур Әлидің атабегі Санжар Әл-Халаби жүргізіпті.
Бабалар ізмен ғылыми экспедициясы Қыпшақ мәмлүктерінің таңқты әмірі Санжар Әл-Халабидің түрбесін іздеп тапты. Ол Султан Бейбарысында атақты тұлғалармен бірге шынығып, бірге мемлекетісіне араласқан. Дамаск пен Алеппаның найып билеушісі болған. Татари. Әл-Мансур Әли тақта отырған кезде монголдар Египетке келіп, қан сөгісіз мемлекетті беріңдер дейді. Егер көнбесеңдер, біз сендерді жазаға тартамыз деп айтқан. Ал ол уақытта Әл-Мансур Әли 15 жасқа енді толған. Содан Құтузоны тақтан қайдырып, орнына өз отырады. Египеттің султаны атанады. Сайфа дин Құтуз Айбектің тұсында бас әмір болған, яғни оның да елісіне етене араласу ерте басталған. Ал 1259 жылы Әл-Мәлік Әл-Музаффар, яғни жеңімпаз патша деген атақты иеленіп, султан атанады. Алайда бір жылдай ғана мемлекетті басқарып үлгерді. 1260 жылдың 24 қазанда көз жұмады. Оның билік құрған кезінде мәмлүктер өзара тіл табысып, Султан Бейбарыс Сириядан Египетке қайта оралады. Құтуз Ақтайды өлтіреді, ал Ақтай Бейбарыстың ұстазы еді, сондықтан Бейбарыс Сирияға кетіп қалады. Бірақ Құтуз ол кездегі жағдайға байланысты Бейбарысты Египетке қайта шақырады. Монголдарға қарсы күш біріктіре отырып, соққы беруге ұсыныс жасайды. Құтуз әскері монголдарды жеңеді. Шыңғысханның немересі Құлағудың қалың қолы 1259 жылы Сирияға шабуыл жасап, одан кейін Египетке қарай екпін алады. 1260 жылдың қыркүйегінде Палестинадағы Айн-Джалут дейтін елді мекеннің түбінде мәмлүктер мен монғолдар шайқасады. Екі жақтың да әскері шамалас 10-15 мыңдай болған. Содан Бейбарыс қолбасшының тактикасы бойынша мәмлүктер монғолдардың қалың армиясын қақ жарып, екі қапталынан иіндей келіп, қан жоса қылып тұрады. Кет бұған оянда қасып қаны қалғанша қақтығысып, ақырында ажал құшады. Ал Құтуз Султан майдан даласында атынан түсіп, аталарының кегін қайтаруға күш берген құдайға ризашылығын білдіреді. Себебі араб тарихшысы Әл-Макризи айтпақшы, әуелде мұсылмандардың жүрегінде үлкен қорқыныш бар еді. Сондықтан олар соғысар алдында одақтасыз деген. 1259 жылдан бастап Құтуз бен Бейбарыс дейшті Қыпшақ билеушілермен серіктестік құруға талпынды. Айта кету керек, Құтуз бен Берке туған бөлелер, яғни аналары Жәлел әд-дин Хорезмшахтың қарындастары. Дегенмен ол уақытта серіктестік қатынас орнату мүмкін болмады. Құтуз қайтыс болғаннан кейін Сұлтан Бейбарыс дейшті Қыпшақпен бірнеше рет келісім жүргізуге тырысты. Айнжалу чайқасынан кейін Қыпшақ мәмлүктерінің атақ даңқы алты құрлыққа тарайды. Өйткені сол соғыста монғолдар бірінші рет күйрей жеңілген еді. Одан кейін Құлағу жаңа жорық жасауға талпынады. Бірақ ойындағы жоспарын орындай алмайды. Осылайша ұлы даланың ұлы тұлғалары ислам әлемін ең қатерлі қауіптен құтқарып, ең ірі мұсылман мемлекетін аман сақтап қалады. Сәйкесінше мәмлүктер басқаруындағы жердің аумағы да кеңейіп, Ефратқа дейінгі аймақты қамтиды. Мысыр мен Шам бір орталыққа бағынады. Сөйтіп біздің бабаларымыз таяу шығыстағы бірден бір өктем күшке айналады. 100 жылдың сыртында Қыпшақ мәмлүктерінің сұлтандары күллі мұсылман елін билеп тұрды, оның ішінде дінді қорғау жағынан. Сол кезіндегі тәжірибе бойынша мынау Мекке қаласындағы Кабаның үстін жыл сайын үстіндегі жабатын материалын матасын өзгертіп тұру керек. Ол қара матадан істеген алтынмен өрнектелген. Соны тек қана сол кезінде Қыпшақтың мәмлүктері ғана сондай айырбастауға солардың ғана дәрежесі жетті. 1260 жылы Мысыр билігіне астындағы тұлпары ауыздығын қарш-қарш шайнаған алып тұлға келеді. Ол әлемге әйгілі Сұлтан Бейбарыс. Оның тұсында мұсылман өркениеті қайта өркендеп, Египетте алтын дәуір орнайды. Сондай-ақ осы өлкеде қазақ мәдениеті де қанат жайды. Сұлтан Бейбарыс пирамиданың үстіне 12 қанат киіз үй тігіп, Нілдің бойына бие байлап қымыз ішкен деседі. Осы және өзге де ақпараттарға дәйек болар деректерді Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы анықтауға тырысты. Ол жайлы келесі хабарда кеңірек айтамыз.